Ақтөбе билігі 2018 жылдың соңына дейін 9 коммуналдық мекемені жекешілендірмек. Бүгінде олардың басты бағасы, нақты бағасы анықталуда. Сатуға қойылған мекемелердің ішінде Ақтөбе футбол клубы және 13 мың орындық Қобыланды Батыр атындағы орталық стадион бар. Одан басқа болашағы зор спортсмендерді қолдау үшін ашылған намыс клубы, ауыл шаруашылық кәсіпорындары, құрылыс және коммуналдық мекемелер жекеменшік өтуі мүмкін. Облыстық әкімшіліктің хабарлауынша жекешілендіру процесі жоспарға сәйкес өтіп жатыр. Мысалы, өткен жылы 243 миллион теңгеге бағаланған Ақтөбе таза қала коммуналдық мекемесі 355 миллион теңгеге сатылып бюджетке пайда түсті. Айта кетерлігі, егер тізімге енген 10 мекеме жекеменшікке өтпесе, олар таратылып, ал мүлкі басқа мемлекеттік басқармаларға тапсырылады. Ақтөбе облысы бойынша барлығы 396 кәсіпорын бар. Оның ішінде сатылымға 9 кәсіпорын қойып отырмыз. 2018 жылы 2 мекеме ол Ақтөбе футбол клубы және орталық стадион қарастырылған. Оның сатылу тәсілдерін комиссиямен шешілетін болады.